шығыс медицинасы бар ма? Иә, шығыс халық медицинасы. Әсет Күләпәйбе келді. Лилия Базарбай қызы. Қай жылғысыз? 1980. Біз бүгін шығыс медицинамен емдейтін орталықтардың біріндеміз. Бұнда Әсеткүл Ешенбек қызы деген осы Қытай дәстүрлі медицинасының емдеу тәсілдерінің маманы бар. Осы кісінің қаншалықты білетіндігін біз қазір сынақ жүргізіп тексеріп көретін боламыз. Менің қасымда үш адам бар, екеуі менің әріптесім, және де біреуі осы орталыққа емделуге келген жандардың бірі. Оларға дәрігерлер, арнайы мамандар диагнозды қойып берген, ауруын анықтап, енді оны Әсеткүл Ешенбек қызы қаншалықты дәл тауып айта алады? Осы турасында қазір сынақ жүргіземіз, бізбен бірге болыңыздар. Және тамыр ұстау. Тамыр ұстау, сөйтіп барып, диагноз қойылады. Өзің соңғы рет қашан дәрігерде болып едің? Соңғы рет бір ай алдым. Бір ай алдым. Дәрілендің ба? Дәрілендім. Дәрілендім. Қандай дәрілер алдың мысалы? Салқынның дәрісін. Тек уколдар, системалар. Жарайды, енді айтқым келмесе түптен айтпайықты қойым. Тамыр бізде аппараттар мүмкін көрсе де, көрген адам білмей қалуымыз мүмкін. Ал бірақ тамыр алдамайды. Тамыр алдамайды. Мінекі қазір, Лилия, сен 37 жастасың. Мінекі екінші кәдімгідей мүшел жасына келген уақыт, әйелдердің нағыз тура ортасына келген уақыт болады. Сондықтан мен сенің тамырыңнан көріп отқан бойынша, және бетіңе қарап, мимика қарап көріп отқаным бойынша, мына ішіңде көбірек кішкене шылақ байланған. Шылақ деп айтамыз ғой, жаңағы ішке өт толған, бүтігіге құм толған, деген құм жиналған деген сияқты. Ең алдымен саған соны айтқым келеді. Сен әдемі келіншексің, бірақ беттеріңде кішкене торланып тұрған дүние бар. Ол көбінесе ішке құрылысыңа мына өт жолдарының ауыратын көрсетіп отыр. Мен ана тамырлықта бере қойшы жаным, екеуінде. Бірінде көріп отырған бойынша мен L4 омыртқасы, L5 омыртқасы және S1 дейді, құйымшақтың бірінші омыртқасын көріп отырмын. Сол омыртқаларда сенде кішкене үлкен грыжа бар деп айта алмаймын, бірақ ана протрузияны жаңағы сәл орнынан қозғалған деген сөз ғой, қисайған деген сөз, протрузия деген. Сонда кішкене қисайған дүниелерді көріп отырмын. Сол сенің бір жаға аяғыңа беріліп, көрмесе ауырады. Жан басыңа қарты беріп ауырлады. Сол рас па? Рас. Сол рас, иә? Иә. Диск L4, L5 деп томографиядан дәл тауып айтып отырсыз. Иә. Қас нешеде бұлдар? Көп енді қатты ауырмаған қызсың сен. Ауырдым деп айта алмаймын мен саған. Кішкене бөтігім дейміз ғой. Сол бөтігі, оң бөтігінде кішкене аздаған воспалительный процесс тұр. Данный момент. Бұл қатты қорқыныш ештеңе жоқ. Қатты қорқыныш ештеңе жоқ. Ауырсың десем бе тұрып қалады ғой. Қатты қорқыныш ештеңе болып тұрған жоқ. Бірақ елдің бәрінде бар да, кәдімгі ішті тазарту өзіңде де бар. Ол соған жетейін деп отырмын. Сен кішкентай кезіңде сарылумен ауырған жоқсың ба? Жоқ. Сенде өт жолдарында қабыну бар. Жаңағы мына тамақ ішкен десе нелерің ауырлап кетеді, қабағыңды шытқан келіп, көңіл күйің болмай кетеді. Ол сол жаңағы өттің жиналуынан болады. Енді өт жиналу қазір екінің бірінде бар нәрсе. Гайморит кіші ренгенге сөйлесе, гайморит деп диагноз. Гайморит пе?
Мен прям мен ана тема қарай беріп қой едіңдер ғой. Қаймар бе пазухада воспаление бар. Мен де синусит жалғыз қаймар деймін, синусит болып кеткен ғой. Қаймар деген болат, оны кеше өзің де айтып тұрдың ғой, қаймар деген бар. Маған айттың ғой сен. Оны тамшы менен емдеуге болатын нәрсе. Тұрмысқа қашан тұрмысқа? Төрт жыл болды ма? Балаларың бар ма? Біреу бар, иә. Бала туайын дедің ба? Сол өзгерісті көріп отырмын. Бала күтіп отыр ғой, негізінде.